Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Қазақтың рухани қарашығы болған, рухани бойтамыры болған Абайдың биылғы 175 жылдығына байланысты Хакімнің 45 қара сөзін, 45 күнде 45 қара сөз деген айдармен талдап жатқан осы Қақылияның 43-ші сөзге келіп жатқан жайымыз бар. Бұл қақылия енді шындап келгенде адамның өте бір ауыр қақылиясының бірі, адамның рухы мәселесі, адамның жеке сезім мәселесі, тіпті жаратушымен қарым-қатынас мәселесі деген бір тереңдейтін сөздері. Сонда бұл бізге оңай болайын деп отырған жоқ. Десек те біз бар білген түйгенімізді енді қадери халімші осыны талдауды өзімізге мақсат қылып алып отырмыз. Бұл пікірге еркін өзінің ойын салысатын, пікірлесетін философия ғылымдарының магистрі, әдебиеттанушы Сәрсенбек Бақыт. Сәке, енді өзіңізде аужайын 43 сөз ғой, е? Иә, иә. 43 сөздің аужайын өзіңізде біліп отырсыз. Әжепті ауыр сөз. Ауыр сөз. Өте ауыр. Енді ауыр болса да шама-шарқымша талдап көрейік енді. Мүмкіндігімізше, әрине бұны белгілі бір теологтар, белгілі бір дін мамандары талдаса тіптен ғажап болар еді. Иә. Бірақ тізгінші мен болғандықтан амал жоқ, бұл сөзге айтуымызға тура келеді. Десек те. Сонымен 43-ші қара сөз өзі бір әжептәуір екен. Мен әуелі оқиын, ары қарай өзіміздің пікірімізді қосанжарлап айтатын боламыз. Адам оғлы екі нәрседен, бірі тән, бірі жан. Ол екеуінің орталарында болған нәрселердің қайсы жебелей, қайсы кәсіби, оны білмек керек. Ішсем, жесем демектің басы жебелей. Ұйықтамақтық та соған ұқсайды. Осы жерде Абайдың 4-ші қара сөзінде де адам баласы туғанда өзі екі түрлі мінезбен туады деп, жесем, ішсем деп, енді біреу білсем, көрсем деген секілді осы сөзді қайтадан айтып жатқан, тағы да тереңдетіп айтып жатқан біз Абайды көріп отырмыз. Енді не десек те, тән мен жан ұғымы Абайға дейінгі де кемеңгерлер айтып өткен ұғым. Иә, иә. Бар ұғым. Адам жаратылған, таласта келе жатқан ұғым. Осы жерде бірі тән мен жан десе, екінші рух деген үшінші бір субстанцияны қосады. Үшінші категорияны. Енді жебелей қалай болғанда да араб сөзі ғой деп ойлаймын. Бұл жебелей ана туа бітті. Иә. Қасиеттерді айтады адамның. Солай секілді. Иә, иә. Жебелей. Ұйықтамақ ала аз ба, көп пе, білсем екен, көрсем екен деп арзу дейді. Арзу деген тілек болса керек. Yeah, yeah. Бұлардың да басы жебелей, ақыл, ғалым, ғылым бұлар кәсіби дейді. Кәсіби деген өз, біз кәсіби деген, кәсіби журналист, кәсіби әнші дегеніміз деп те жатамыз, кәсіби сөз сонда келсе керек. Еңбектен табылған нәрсе деген мағынада екен. Еңбек арқылы. Еңбек арқылы. Сонда ол жаңа биіктік, яғни кәсіби деген сөз осыдан келіп отырған секілді маған көзбен көріп, құлақпен естіп, қолмен ұстап, тілмен татып, мұрынмен иіскеп, тыстағы дүниеден хабар алады. Ол хабардың ұнамдысы, ұнамды қалпыменен, ұнамсыз ұнамсыз қалпыменен, әрнеше өз суретімен көңілге түседі. Ол көңілге түсіруші бағанағы бес нәрседен өткен соң оларды жайғастырып, көңілді суреттемек. Ол жанның жебелей қуаты дүр. Бұл ұмытпасақ, жақсы нәрседе көңілге жақсы әсер хасил болып пайда болу керек, хасил жаман нәрседен көңілге жаман әсер хасил болу секілді нәрселер. Бұл қуаттар әуелде кішкене ғана болады. Ескеріп баққан адам үлкейтіп ұлғайтып, ол қуаттарды қуатын зор айтады. Ескерусіз қалса, ол қуаттың қайсысы болса да жоғалады. Тіпті жоғалмаса да, аз мәз нәрсе болмаса, үлкен еш нәрсеге жарамайтын болады дейді. Абайдың қалай болғанда да психологиялық адамның бес сезім мәселесі де айтылып жатыр. Бес сезім мүшесі бар ғой, сипау, не деген секілді, иіскеу деген секілді, тату деп айтылып отыр. Енді не десеңіз де, бұл осы жерде дәл осы ұғымда Абай ғылымды психологиямен қарастырады. Психологиялық ахуалы адамның. Енді өзіңіз білесіз, Кенан деген адамның 1885 жылы Сібір және қуғындық сүргіндік жүйе деген үлкен еңбек жазған. Сол кезде Абайдың жалпы психологиялық еңбектерге мен Лентьев деген адамдың көреді, бір
Kırgızбен жолуктум. Ол мына психологиялык эңбектерге, әсіресе индукция мен дедукция угумдарына умтылып жүргөндүгүн, онун орасан зор көп китеп окугандыгын, әсіресе мынау жаң Боклды, Милді, Дрейперді, Эдгар Аллан Поны тіпті Дарвиннин окуган каншалыкта жаңағы білімдар адаммен жолыққандығын, ол оның барлығын тіпті сөйлесегіле еркін түсінетіндігін, қойған сұрақтардың өзі аса шымыр екендігін, осындай бір қазақтың сахарасынан осындай адамды көргендігіне таң қалып, естелік қалдырған біз кімді білеміз? Кенанды білеміз. 85-ші жылғы кітапта бар бұл оқиғасы. Сондықтан дәл осы еңбегінде сол психология байланысты адамның. Таза адамның психологиясы, адам деген не нәрседен тұрады өзі деген ұғым. Иә. Бұл жалпы сол өзіне дейінгі әлемдік деңгейдегі ойшылдар мен ой жарыстыру ғой абайдың. Бұл жаңа сахарадан енді биіктеп жалпы адам ретінде көңілу процесі абай атамыздың. Яғни жаңа бес сезім мүшелері арқылы сезінген нәрселеріміздің көңілге әсер етуі. Оны ары қарай ұлғайтуда, тарайтуда, жоғалтуда өз қолыңда екендігін көрсету ғой. Осы дүниені мынау жебілі ұғымдарын, кәсіби ұғымдарын ішем жесем демектің басы осыларға бір-біріне қарсы қой. Біреудікі құмарлық. Біреудікі таң құмарлығы. Біреудікі абайды өзі қашықты құмарлық пен ол екі жол дейді. Құмарлық бір нәпсі үшін болады сол деп. Жаңа жесем көрсем құмарлық енді ғашықтықтікі мүлде басқа. Ғашықтық жалпы биіктік адам өзі кімге болса да ғашықтық ұғымын енді біз еркек пен әйелдің қарым-қатынасы салғанмен де бұл өзі бір шындап келгенде жынысы жоқ, адресаты жоқ ұғым ғашықтықтың. Жаратылған нәрсенің барлығынан көркемдік іздеу. Көркемдік іздеу, иә. Ал енді шындап келгенде өзі ғашықтық деген төменгі ұғымда болмайды. Адам өзі өзінен биік адамға ғашық болады. Ғашықтық ұғым болса. Сол идеалды ұғымның өзі жаратушының өзі ғашықтық ұғым болса, ол биіктігімен сол ұғым үшін жаратушыға ғашықтық ұғым содан шығады. Енді құмарлық керісінше төмендеу. Төменгі шекке кету. Екеуі екі түрлі диаграмма бір-біріне қарама-қарсы, қарама-қарсы. Осыны ары қарай өзің талдасаң. Бұл жібілі сипаттар дегеніміз адамның жаратылысында негізі болмысында бар қасиеттер. Осы бар қасиеттер арқылы сен жақсылықты да шығара аласың. Жамандықты да шығара аласың. Дейді мысалы, ана Құранда бір аят бар, сонда бұлай айтады. Сендер жүзімнен және құрмадан жасалған жемістерге қарамайсыңдар ма дейді. Құрмаларға. Оның жақсыға пайдаланған адам одан жақсы ырзық табады дейді. Жаманға пайдаланған адам одан өзін мастыққа түсіретін шараптар жасайды. Жүзіммен және құрмадан жасалған жемістер дейді. Біз сол жүз, сен кішкентай ғана жүзімнің ішінде де сонда екі қасиет салдық дейді. Оны ары қарай әкету сіздің міндетіңіз дейді. Таңдау. Ерік мәселесі. Одан сіз қалаңыз шарап жасап ішіңіз. Қалаңыз өзіңізді жақсы ырзықтармен қуаттандырып, ілім жолына түсіңіз. Бір ұғымға екі нәрсені қатар салдық деп. Қатар салдық деп отыр. Мынау да сондай, бір ұғым, бір адамның ішкі болмысы, біреуінің екеуі қатар тұр, тәнің, жаның. Екеуі бірін-бірі қуаттандырып жатыр. Және екеуі адам екі жаққа сүйреп жатыр. Біреу ішсем, жесем, тойсам, қанағаттансам, өзім болсам болды деген таным жатыр. Енді біреуі жаңа ғашықтық, өзім қол жетпейтін нәрсеге қол сұссам, соны танысам, соны білсем. Осы бәрібір айлар-байлар келеді, сол жибілі сипатыңыз бен кәсіби сипатыңызда сол жаңа бір нәрседен басталып тұрды. Көрдіңіз ба? Осыны Абайдың енді қалай болғанда Абайға тәнті болып отырғандықтан Абайдың мектебінің өкілі деп те мәшһүр шығып айтуға болады. Қалай десеңіз, өткен өнің еңбектерінде 20 том еңбектерінде 3 па 4 жерде Абайға қатысты айтылады. Апырай осы адам жаңа ұшып кетпей қалай ғана өсіп жүр екен деген сияқты. Жаңағы енді бұлар жалпы сол қара сөзіне мәшһүр жүздің еңбегіне қарап отырып, мәшһүр жүз бен Абайдың біз кездеспегендігін көреміз. Енді менің түсінігімде солай. Себебі бұл жерде ана бір ынтық болған, ынтызар болған адамның бір көңіл күйімен жазылады. Ал енді қалай болғанда екі данышпан адам, не десеңіз де екеуі де данышпан адам ғой. Екеуі жолыққанда ел артында естелік қалған болар еді. Жаңа кіріп келген кезде анау еді, мынау еді деген әңгіме емес. Ол үлкен деңгейде сөз болған болар еді. Ол құмалақтың тіліндей бір құдай қайда, пәленше қайда деген сөз емес. Енді естелік қалған болар. Сондықтан екі адамды жолықтырып, мақ бір адамның өзінің тілеу қорлығынан туған бір естеліктер болса керек деп есептеймін. Мен Мәшекеңнің еңбектерінен қалай болғанда да сырттан тілекші болған, сырттай сағынған, сырттай ынтызар болған адамның бір аңсар,
көңілін көріп отырасың ол еңбекте. Соны енді мәшеген жаңа сіздің айтып отырсыз ғой. Адамның рухы көктен келгендіктен, тәні жаны топырақтан жаратылғандықтан біреу оңғай төмен тартумен болады, біреу оңғай жоғары тартумен болады деп. Екі кілең тайталаста болады деп айтады. Енді осы жердегі мәшекенің арқылы сол мақалдың мәнін білеміз сіз жаңа Абайды айтып отқандықтан. Мынау ит тойған жеріне ер туған жеріне деген кезде шындығында біз енді туған жердегі тіке мағынасында туған жер емес. Мынау адам жаңағы адамның өзі туған жері ана жақ екен ғой. Иә, иә. Көк үйесін көксемей тұра ма екен дейді ғой. Адамның туған жері рухы жаратылған жер. Сондықтан ер адам дейді. Жаңағы тәнім болғанмаған, жаным болғанмаған ер адамның кілең қалауы ана көктің қамында болады екен дейді. Ал ер туған жерінде сол туған өзінің жаратылған рухы жаратылған жағына қам қылады екен. Болады, соның дәргейінде болады екен дейді. Ал жаңағы ит тойған жеріне деген тән иттікке айналған кезде жаңағы енді оны Абайдың ұстазы болып отқан адам кімнің өзі? Дулат Бабатайдың өзі айтпай ма? Дүние жемтік мен төбет оны бақпай не бақтым деп. Егер дүние жемтік болса мен онда төбет болдым. Сонымен мен болдым дейді ғой. Тіпті ол Әл-Фарабиде де бар. Жаңағы ғақли көзбен қарасаң дүние көркем сенесің, жақли көзбен қарасаң дүние жемтік сен мешін деген. Яғни маймылсың, сен меш деген ұғым. Осы ғақыл мен жақыл ұғымы қалай болғанда да. Абайдың осы жерде біз екі ұғымның тайталасын көріп отырмыз. Жаңағы мақалдың мен мәшһүр жүсіп арқылы соншалық деңгейде ашылғанда қайран қалдым. Иә, иә. Ол деген ана кімде осы мәселе кімде де тұрады? Жәлеліктің Румиде ана сыбызғы мәселесінде. Иә. Қамыстан. Иә, қамыстан дейді. Ол неге зарлын шығарады дейді. Себебі ол өзінің қамыс болып жайқалып тұрған сәтін аңсайды дейді. Yeah. Дәл сол сияқты адамда өзінің бес сезімін солай сыбызғының немесін басқандай басатын болса дейді ғой. Одан да ғашықтық өзінің түп жаратылған жерін аңсау бар пайда болады дейді. Діни терминмен айтамыз, жәннатын аңсау мысалы. Оның мақамы сол дейді. Мақамы сол дейді. Себебі оның тұрған жері сол еді дейді. Адам сол мына бесеуді меңгерсе дейді. Біз әлі күнге дейін сол бесеуге мән бермей келе жатырмыз ғой. Сонда ер адам ғана туған жерінің қамында ит тойған жеріне қояды. Иә, иә. Қазір сол әгі адамның тән деген бір ит нәпсі ғой. Иә, иә. Соның қалауында болғаннан кейін ол иттің деңгейіне айналады ғой. Солай ғой. Соған ақтанады, есілдерді соға айналады. Ал жаңа көк үйесін көксемек ердің қамы тек қана сол өзінің рухының тазалығы. Өзіне жаңа көк әл үйрек көлден келді, өзі бір көлден келді, өзі бір кеткен жерге келді, кетті дейді ғой. Көлден келді, өзі бір кеткен жерден келді деп анау Әбдірахманға айтқанда жаңа кімнің айтатыны ғой. Келген жеріне кері ұшып кетті деген мағынадағы деген секілді. Бұл енді қалай болғанда да осы ұғым қазақ дүние танымында да жаңа мәшһүр Жүсіп болсын, сіз өзіңіз айтып отырған Шығыстың Алыптар галереясында да болсын айтылады ғой. Айтылады. Екі ұғымдардың бар нәрсе. Бар ұғым, бар нәрсе, яғни тән мен жанның қатынасы деген нәрсе. Кімде кім дейді? Ау. Бұл жерде тағы бір нәрсе айтылып жатыр. Бұны осы нәрсені қуаттандырып, сәулелендіріп отырсаң, ол кеңейеді, дамиды, зорайады дейді, иә. Енді оны мүлдем ұмытсаң дейді. Сіз қолдың қызметін немесе көздің қызметін немесе құлақтың қызметін ұмытсаңыз, ол сізге жай бір инструкция ретінде қалады дейді. Болды, одан кейін сіздер жаңа құйма құлақтықта, көрегендікте, иә, қолдың шеберлігі де әдірем қалады деп отыр ғой Абай атамыз. Екі ұғымның тайталасы қалай болғанда Абай оны махаббат ғадауатпен майдандасқан деп айтады. Өмір со ғой енді. Иә, иә. Өзі кез келген жаратқаннан ғана жұбы жоқ қалған нәрселердің бәрінің жұбы бар дейді ғой. Иә, иә. Енді Серікбол Қондыбай деген данышпан айтыпты. Егер кез келген нәрсенің жұбы бар, тепе теңдігі бар деп есептейтін болса, Құранның жұбы онда ол табиғат депті. Иә, иә. Екі аят дейді. Құранда да айтады, біз аяттарымызды дейді. Бұндағы бірісі Құран, Рағд сүресінің алғашқы немесінде айтады. Бірінші рет кітап аят деп тұр. Екінші ретінде жаратқан аят деп тұр. Екеуінде де бір сөз қолданады. Аятымыз дейді. Үшіншісінде үшінші аят бар, ол дәлел ізде дейді содан. Таны дейді. Иә. Сондықтан қалай болғанда жұп-жұп болса жамандық пен жақсылықтың антиподы жамандық. Жамандықтың антиподы жақсылық қой десек те. Кімде-кім сырттан естіп білу, көріп білу секілді нәрселерді көбейтсе, көбейтіп алса, ол көп жиғаны бар адам. Көрдіңіз бе? Кім сырттан білмесін. Орынсын, орынсызын бәрін де бағанағы жиған нәрселерінен есеп қылып қарап табады. Бұлай етіп, бұл қарекетке түсінген адамды ақылды дейміз. Құдай тағала өз ақыл бермеген соң қайта ек демек. Құдай тағала сені мен мені бірдей жаратып па? Демек Құдай тағала демек Құдай тағалаға жала жауып өзін құтқармақ болғандығы. Бұл ойсыз, өнерсіз надан адамның ісі. Оған Құдай тағала көрме, естпе, көрген естіген нәрсеңді ескерме.
есіңе сақтама деп пе? Ойын күлкімен, ішпек жемей, ұйықтамақтықпен, мақтамен әуре болды, ішіңдегі қазынаңды жоғалтып қайын бол деген жоқ қой дейді. Өте бір ауыр үлкен. Иә, бұл тағы да осы Абайдың осы бір ұғымы жекелей де тағы да бір мағына тартып, бір жекелей тақырыпқа айналғанда сәті бар, оны білесіз. Ауырды жаратқан Алла, ауыр қылған оны емес, кедейлікті жаратқан Алла, кедей қылған оны емес деген секілді. Иә, иә. Ұғымы бар ғой. Ұғымы бар. Иә. Енді жаңағы мысалы мынау біз Алла деген сөз жеңіз. Рас жеңіз. Аллаға ауыз қол емес қой. Ынталы жүрек үшін көңіл өзгесі қаққа қол емес. Рас. Алла ауызбен айтатын ғана сөз емес, ол болмыс. Болмыс. Қалай десеңіз де. Ол мағына, мазмұн тек қана ауызбен айтылатын дүние емес. Енді Гандидің айтатыны бар ғой. Өз мені бес нәрседен сақта деп. Жаңағы еңбексіз рахаттан деген секілді. Сосын құрбандықсыз құлшылықтан деп. Бізде өзі құлшылық деген сөздің өзі құрбандықпен келетін. Біз әлгі Алла деген сөзді айта беру деп ойлаймыз да. Ал шындап келгенде ол бір нәрсе беру. Беру. Соның дәргейінде болу. Мысалы қарап отырсаңыз, алдыда да айтқан осы сөзді қайталауға да мәжбүрмін. Мысалы біз белгілі бір мысалы бір адам әртүрлі өмір болғасын жағдайлар болады, әртүрлі ауру адамдар болады. Мысалы аққан боқ болады, біреу тағы бір деген аурумен ауырып жатады. Сонда жаңағы адам құдайшылығын айтып, мен осындай аққандыққа ұшырадым, маған қаражат керек. Осындай чотын көрсетеді. Осындайға қаражат бөлсеңіздер деп құдайшылығын айтып отырады жаңағы. Иә, иә. Сонда яғының астында байы бар еді, қаншама адамдарды білмесек те әйтеуір сол бір өзіңе белгілі бір адамдар аты таныс болғасын, оның ар жағында дән дақылын білетін адамдар да болады ғой. Сонда солардың бәрі тезірек сауығып кетті, аман болып кетті, жазылып кетті деген сөзді айтады. А шындап келгенде ол адамның сұрап отқанда ол сенің тілекші көңілің емес, қаражат сұрап отыр ғой. Қаражат. А сен мықты болатын болсаң, Алла деген сөз жең ол. Алланы ауызға алып неше түрлі нәрсені айта беруге болады. Бірақ шындап келгенде сен соған бір шотыңды көрсет қой. Анығы сол. Құдайшылығы сол. 5 теңге болса да. Не, оның құдайшылығы сенің жаңағы сипақтап сипай қамшылай беріп, Алланы алға салып айтып отқан тез сауап қой сөзің емес. Оған керек ақша. Ал соны ар жағында шындап келгенде құлшылықтың өзі саналады. Иә, иә. Беруіңмен саналады. Сондықтан жаңағы кімнің Гандидің айтып отырғаны құрбандықсыз құлшылыққа құрбандық ол. Құлшылық деген құрбандық. Бір нәрсені беру. Дәргейінде болу, ауырту, жан ауырту. Солай емес пе? Ол енді өзіңіз білесіз, ғылымдағы бір ең үлкен ұғымның бірі фарисей синдромы деген. Ол кез келген нәрсеге Алланың атын тықпалау. Иә, иә. Қандай бір жағдайда саяси өмірге болсын Алланың атын тықпалау. Әйтеуір соны тыға беру. Тыға беру. Ол енді бір араласатын нәрсесі, араласпайтын нәрсесі бар деген секілді ұғымдар бар ғой. Мысалы бізде жаңа бізде нәрсе жақсы болды. Барлығын дәлелге келтіретін нәрсесі ғой. Қазір біздің атам қазақ айтып кеткен құдайсыз қурайдасын байт деген сияқты. Танымымызды білеміз, кәдімгі догмалыққа апарады да осылай. Құдай тағала не деп жатыр? Иә. Жолды беріп қойдық, жүру сенің еркің. Иә. Жаратып қойдық, тану сенің еркің. Ана көп мысалға келтіретін біздің молдалардың Зәрият сүресіндегі 56-шы аят деп отырған. Соны қарап отырсам, мына нәрсе айтылады бұл жерде. Көзге көрінбейтін барлық, яғни көзге көрінетін барлықты құлшылық ету үшін жаратын дейді. Ол құлшылықтың мәні не ол жердегі? Біз мысалы алма ағашының міндеті не еді? Алма өсіріп, соның жемісімен айналасын тойдыру, иә? Дәл сол сияқты адамға да, басқаға да, көзге көрінбейді, бүкіл жаратылысқа сондай не қасиет салсақ, соны көрсету дейді. Адамға не қасиет салды? Абай атамыз айтқан күймек, сүймек, толғанбақ, танымақ. Осы қасиет салды, оны сіздің құлшылығыңыз сол болып табылады. Жаңағы бес уақыт жаңағы былай қимыл емес. Сенің өсіретін жемісің сол ғой. Сен дараға қашсың ғой. Иә, біздің құлшылығымыз Аллаға түкте де керек емес. Иә. Біз іштегі нәрселеріміз шығару ғой. Иә, іштегі нәрсе, ішіңіздегі не салды? Махаббат салды ма? Сіз махаббатыңыз шығарыңыз. Рас ау. Иә, иә. Бұл жерде құлшылық сол да, бізде оны керісінше бұрып алғанбыз ана. Көбінде құрандық танымдарды білеміз бе? Өзіміздің мүдделік танымдарымызға бейімдеп түсіндіруге құмармыз да. Алла тағала шындап келгенде автократ емес қой. Алла мұқтаж емес қой. Аллаға керегі сол саған. Алла енді біресіз супер эго бар, жоғарғы мен бар, тіпті нешелердің де сверхшелбек жоғарғы адамы. Абайдың толық адамдар ұғымдарын қарап отыратын болсаң, Алланың іздеп отырғаны ішкі
мени жетилген адам ғой. Иә, ішкі мені жетілген, жаңа тепетин деңгейде бөлісетін, тілде салатын деп тілде салатын. Абайдың белгілі ұғымдарының өзі толық адамдардың ұғымдары тіпті Алланың адамға айналу ұғымдары бар ғой бізде. Адам мысалы әннел хақты біліп отырсыз, Құдайға айналу ұғымдары. Бізде Құдайға айналу десең қорқады ғой. Қорқады, иә. Яғни жетілу, идеалды дүниеге, идеалды дүниеге ұмтылу. Сол арқылы өзі идеалды кеңістікке өту деген сияқты адамның дәрігінде. Өйткені халифат ұғымы оңай шару емес қой. Оңай. Ой, өте өте үлкен күрделі тақырып болды. Ал енді осы жерде осы біздің Құдайды саудаға салу, мысалы саяси өмір болатын болса да, сол өзіңіз білесіз, Құдайды көлденең қылу, қылу арқылы жаңағы жұртты тоқтату. Тағы да біз ана белгілі бір мемлекеттер, осы мен сізге айтайын, шүкір мен сабыр ұғымдар деген керек ұғым ғой. Егер осы шүкір мен сабыр ұғымдары осы қолданыста болғанда, және ол өте бір керекті дүние болған кезде біз тас ғасырында әлі отырған болар едік. Егер осы шүкір ұғымы сол кезде де сол тас ғасырындағы белгілі бір үңгірлерді жасап алып, содан бір екі үш бизонды жығып алып ет жеп отырғанда осыған да шүкір деп отыратын болсақ, сол жерде отырады дедік біз. Негізі шүкір ұғымы да шығартқысы келмейді. Шүкір ұғымы сіздің жаңа Алланың берген мүмкіндіктер бар ма? Соны толық пайдаланған кезде шүкір болады, пайда болады. Мен пайдаландым мүмкіндігімді. Не? Бізде керісінше пайдалана алмай қалсаң шүкір дейді. Төмен қалай болғанда да осы біздің осы Құдай Тағала ақыл бермегесең қайтеміз демек деген ұғымдар. Иә, иә, немесе кез келген бір өмірге ана жерде сүйреп әкеп Құдайды таңу, мен жерге Құдайды әкеп Құдайды таңу. Керек біз Құдайды әптен күстеніліп бітті өзі. Бітті. Құдайды біз әділетсіз қып тастадық. Құдайды жаңа сондай бір жауыз қып тастадық. Үнемі тозағымен қорқытып, әй сен, ана бізде әзір авторитарлық бір жүйе бар ғой. Әй сен ол жерде тұрып жатырмасаң түрмеге тығамын деген сияқты. Менің түсінігімде осы құдайсыз осы жаңа Алла адамның патша жердегі көлеңкесі немесе осы құдаймен қорқыту ұғымдарының барлығы не десек те бір перғауындық ұғым секілді. Жасалып кеткен ұғымдар. Жасалып кеткен ұғымдар секілді. Ислам тарихында Умауилер кезеңі деген кезең бар. Сол кезеңде осы нәрселер жасалды. Легитимді билік келді. Легитимді жаңағы заңсыз билік келгеннен кейін ол не істейді? Өзін заңдастыруға тырысады. Ол белгілі күштерді пайдаланады. Соның күштерді пайдаланады. Yeah. Сондықтан мен мысалы жаңа имам Абу Ханифа сияқты үлкен ғалымдардың өзін бар емес па? Сонда айтқанына көнбеген үшін кәфір болып өлді деп, кәфірліктен қайтпаған үшін өлтіріледі деген ұғымдар жасаған. Ориентализм деген еңбекті білесіз, сайт деген адамды кенде есіме түспей отыр. Сол ориентализмнің еңбегінде бір үлкен дүниені айтады. Сол кезде Наполеон мысалы кімді Мысырды ала алмаған кезде ойланып келіп соны жаңағы мынандай шешімге келді. Сол кезде ол тартылға үлестіру арқылы Гранд армия дейді, үлкен армия деген ұғымды ойлап тапты дейді. Сол арқылы ол сол кездегі Мысырды билеп отырған жаңағы біз жатқанда мүфтиі бар, молдасы бар. Қырық неше адамды алып содан кейін жаңағы үлкен армия, яғни мына Наполеонның идеясын Құран мен тәпсірлеу арқылы Наполеонды жаңа үлкен жетекші бір исламның бағына келген, бақытым үшін келген адам ретінде тәпсірлеудің арқасында ол Мысырды алды дейді. Алды дейді. Яғни шындап келгенде осы мына идеологиялық құрал ретінде пайдаланып оның өміршеңдігін созу, созу деген секілді. Жаңағы билікте отырған адамды мына ежелгі фарсылардың түсінігінде бар екен, күнәсіз ретінде қарау. Сондықтан ондай күнәсіз болған адамдарға енді жайлап-жайлап Құдай деген лақап бере бастайды екен. И. Осы идея мен таңғалғаным ислам әлеміне бірақ орнығып алған. Сосын ол әркім өзінің билеушісін, шейхін, ұстазын, пірін күнәсіз көре бастаған. Көрдіңіз бе мәдениет қайдан келіп қалай орнығып жатыр? Ал негізінде исламдық ұғым не? Исламдағы ұғым мынау. Сіз байсыз ба? Бөлісіңіз. Мықтысыз ба? Мықтылығың түкке де тұрмайды. Былайшында сен жаңағы пайғамбарлардың келуіндегі миссияның өзі бар ма? Сіз жаңағы мына авторитарлық жүйеге кете бастаған адамдарды орнына қою ғой.
Так так кет чегил деген сыякты. Ошо шундап келгенде мага пайгамбардын өзү демократиясы кыл, демократтар. Демократтар мен сол демократия кылды. Демократ. Яны болуп жатканда пергаундук тоталитарлык кылгам. Кылгам ия. Ал пайгамбарлык кылгам, демократтык кылгам. Яны шексиз бийликтин, шексиз бийликти алсыретүү. Алсыретүү орун алма, онун белгилүү бир сакралдык угумдарды пайдалануу аркылуу узак бийлемөө. Ия, ия. Шундап келгенде өзүңүз билесиз, жанагы кимдин ак патшанын дүйнөсүндөгү мисалы патшага каршы чыгуунун күнө болот деген секилдүү угумдардын өзүнүн кечеги татардын молдолору акеп сыйлады го указный молдолор. Указный молдолордун барлыгы. Калай болгондо да бул бир үлкөн байтак такырып эмне десек те. Эмне десек те мынау кайван боласың дейт энди осу мында. Кудай тагаланын өзүндөгү ара катынасын да ажыратып алмау, эрк маселесин тиктеп алмау, өзүңдү өзүң таанымау, детерминизм мисалы жагы маселелерин акты билип алмай, кез келген нерсени осу ойсуз, өнөрсүз кылып койгон адамды кудайдын истегенин бул наданын, кастынадын истеп албай. Ал бун ичиндеги өзүнүн белгилүү бир эрк маселесин жоголтуп алган, акылсын жагы ким айтса болойтту жагы бакса кылайт бай айтты ким айтса мейли ол айтты деп акылынан жаңа сәуле жасай алмаган, акылынан жаңа таңдау жасай алмаган адамдын негизги жагдайаты кайуу менен пар деген угумду айтат. Айтат тагы да кибирүүлөр айтады, акыл жибилий болмаса да талап жибилий. Талап берген адам акылды тапты, талабы жок кыз таба алмады дейди. Ол да бекер. Талап балада да бар, оган талас кылууга болмойт. Баганы айттык кой. Кубатты басына кичкене болот. Эскермесе жоголуп да кетет, эскерсе күтүп айналдырса зораят деп. Жан кубаты менен адам хасил кылган өнөрлөрдү күндө тексерсең күндө асат. Көп заман тексермесең тауып алган өнөрүңдүн жоголгандыгын жана өзүңдүн өзүңдүн ал мезгилдерден бир башка адам болуп кеткениңди билмей каласың. Кай жоголгон өнөр ал мен жоголдум деп кабар берип жоголат. Энди куусаң баганага әуелгі табууңдун кыйынырак тиети дейт. Эмне нерсени тектеп отуруу карап отуруу, багып отуруу менен турат дегенди айтып отур кой. Иә? Иә, иә. Багып, оны бакпасаң, иә. Иә, кетет дейді. Турмайт дегенді. Турмайт дейді. Турмайт дегенді айтып отур. Осыға байланысты не айтасың енді? Бұл жердегі мына жибіл мәселесін қозғап жатыр ғой. Шәкәрім айтады мысалы, талаптан да өнер мен білім үйрен дейді. Иә. Өнерсіз, білімсіз ақыл тұл дейді. Тағы да сол нәрсені тағы бір өлеңде айтады да Шәкәрім атамыз. Талап деген бір бассыз кетіп бара жатқан тұлпар сынды дейді. Оны мінген адамды қылар жынды дейді мысалы. Оны меңгеретін тағы да талапқа тағы да ақылды әкеп қосады. Қарасаңыз. Біреуін жибілей ана кәсіби деп отыр ғой ақыл деген нәрсені. Талап жибілей. Абай оған келісіп отыр. Бірақ ол қандай талапқа кетеді, әкетеді. Оны меңгеретін ақыл екендігін көрсетіп отыр. Шәкәрімнің айтып отырғаны осы. Егер сіз жаңа ішсем, жесем деген талапқа мініп кетсеңіз, байуыңыз мүмкін, шіруіңіз мүмкін сіз. Бірақ ол сіздің негізгі жаратылысыңыздың негізгі мына фитратыңызды ашпайтын тақырып болады. Нәпсіңіз жаңа хайуани сипатқа кететін тақырып. Ал енді ақылға жеңдіріп, әр нәрсенің білмек, сезбек, көрмек, татпақ мәселесімен алып жүрсеңіз. Жаңа жибили талабыңыз енді нұрланған ақылға қосылады да, адамға, адамзатқа пайдасы тиетін ілімге айналады. Оны бағу керек дейді. Сізде бағып өсірдіңіз, бірақ оны тағы да тастап қойсаңыз, одан айырыласыз дейді. Енді екінші рет оған қол жеткізу тіптен қиын болады дейді. Бұл бейне жаңа мына спортсмендердің физикалық жағдайына да байланысты, мысалы, біраз уақытты жаттығын тастап кетіп, енді қайтадан бұрынғы нәтижесін көрсету үшін екі есе еңбек етпесе бұрынғыдан да қалпына келе алмайтын сияқты. Адамның ақыл ойының да еңбек ету сондай. Мысалы әншісі дауысын жоғалтып алса, мысалы енді оны қайтадан қалпына келтіру деген нәрсе. Машақат қой. Машақат, иә. Ары қарай айтады, жан қуаты дейтұғын қуат бек көп нәрсе, бәрі мұнда жазар уақыт сыйғызбайды дейді. Үлкен дүние екенін айтып отыр. Бірақ әрбір өнердің тыстан тауып алып ішке салғанын, соның тамырын берік ұстап тұруға жараушы еді. Көп заман ескермеген адамның ол бағанағы өнердің өзінің ең қызықты, ең қымбаттары, қымбат жерлері жоғала бастайды. Одан соң көп заман өтсе сол өнерді сақтайтын қуаттың өзі де жоғалады. Одан соң қайта кәсіп қылуға болмайды. Бағанағы ойды қайталап жатыр. Бұл қуаттың ішінде үш артық қуат бар, зинһар, соны жоғалтып алу жарамас.
Ал ол жок болсо адам угулу кайван болот. Адамчылыктан чыгат. Бирөө орусча подвини элемент дейт. Менин түшүнүгүмдө тез угулу керек бул энди. Деп аталат ол не нерсе? Не көрдүң, не эстидиң? Ар нешик билдиң? Сону тездикпен угуп, угунгандыкпен турмай арты кайдан чыгат? Алды кайда барат? Сол эки жагында акылды жиберип карамакка тез козгоп жиберет. Эгер бул болмаса, көп билүүгө, көп окуууңду пайда бермейт. Керектүү вактыңды ойломай, керектүү вактыңды вактында кылмай, керектүү вактында айтпай, дайым вактынан кеш калып, ай ат деген ай, үйтүм, үйтүм экен, бүйтүм экен деп өмүр бою гафил болуп отурганы дейт. Подвижный элемент энди тез угуу, жалпы бир нерсени тектеу. Иә, адамдын жылжымалыгы ғой. Иә, жылжымалыгы. Кайта-кайта чайкап отуруу, эсине түшүрүп отуруу деген угумда. Танып отуруу. Иә. Бул баарыбир аны көп окуп деди ғой. Бирок аны чайкап, аны кай жерге калай-калай колдонууду билмесең, ал да бекер элем дейт. Ондай айттан соң көзү сүйтүп айтсамчы деп, жа гапыл болуу менен өтөсүң дейт. Осы казактын үйтүм керек эди, бүйтүм керек айт деген ай, айхап деген угумдары өз өтө көп кездесетин угум. Иә, тарых биздин өзү улутубуздун бүткүл нэси согон. Иә, осы айт деген айдан туратын секилди. Үйтүү керек эди, бүйтүү керек деп тарыхый дамуу болсун. Тип саясий шешимдердеги кателиктердин дени осуга саяды осу. Отагай угумдарга. Энди аны кылымда хиндис айт кателиги дейди, жалпы бир нерсеге өтүп кеткенден кийин өкүнүп жүрүү. Өкүнүп жүрүү. Өкүнүп жүрүү, сүйтпөп эдик, бүйтпөп эдик. Биздин өзү өзү казактын эң бир пәлсапасы осы. Иә. Енді жігіттік жаңағы Абайдың өзі де айтады ғой, жастықта бір күлгенің бір қаралық, күлкі баққан бір көрер бес аралық деп. Қаралық деген ұғым енді қаралық кәдімгі. Қателесу ұғымында. Қателік. Сонда бір күлкің бәрібір де бір бейнетке жақын. Өзі қазақ өзі айта тұрады, сол сөз өзі аманат бейтінде қалыппыз ғой. Жаңа жастық шақта бейнет бер, қартайғанда зейнет бер. Енді екеуінің орны ауысқан кезде қайдан болады? Өзі біреу бейнеттен тұрады, ары қарай зейнеттен тұрады. Өйткені жеміс солай. Енді жастық шағын зейнетке қорқан адамның қартайғанда бейнет көретіні басқа ашық нәрсе ғой. Сонда үйтігім ай, бүйтуім керек еді деген өмір өзі әттеген ай ұғымы. Иә. Бізді өкінерлігі, біз психологиямызды соған үйретіп алғанбыз ғой. Бір жылжымалылық жаңағы уақытында содан сабақ алып, екінші қайталамау деген ұғымдар жоғалттық та. Сосын әттеген ай мен екінші рет бір жылдан кейін, 10 жылдан кейін тағы әттеген ай. Біздің ұлтымыздың тарихында сол әттеген ай сол кезде солар сүйткенде бүйтпес едік. Сүйтіп отырып, бүгін өзіміз солардың жасап жатқан қателігін қайталап отырмыз да. Осы әттеген айдың барлығы шындап келгенде дүниені, денсаулықты, жаңағы нәрселердің бәрін нақты танымағандықтан ғой. Қазақта өзі айтады, 40-қа дейін зейнет бар, 40-тан кейін бейнет бар дейді. Өзі қазақ тағы айтады, 40-қа дейін қайқайсыз, 40-тан кейін кейіс деп. Өмірдің өзі. Өмірдің өзі. Өйткені шындап келгенде солай өзі адамның денсаулығының өзі шегі бар, шекарасы бар деген секілді мәселе. Ал енді біздің осы үйтуім керек еді, бүйтуім керек едінің бәрін осы айтып келіп отыр. Баяғыда сүйтуім керек еді, баяғыда бүйтуім керек еді деп. Осы бүйтуім мен үйтуден неге біз сабақ алмаймыз? Неге? Біздің енді бұл екінші бір әсерлер бар, мысалы жаңағы адамның бар емес мына кез келген нәрсеге алдын ала қам жасамай алдын ала белгілдің мынада мынандай да минустар болуы мүмкін, мынандай да артықшылықтар болуы мүмкін, мен артықшылығын ары қарай өрлейін, кемшілігін екінші қайталамайтындай жасайын деген бір өміріміз жоспарға құрмағандығымыздан ғой. Осы өзгенің өмірін мысалға алмай ақ та өзімізде жан кеудемізде тұр, ашу кеудемізде тұр, түсінік өз ішімізде тұр ғой. Сондықтан өзіміз өкінетін дүниені өзіміз біліп тұрсақ та соны неге істемейміз? Мысалы біз білеміз ғой өмірде. Ертең біз әттеген ай өйтпеу, сонда сөйтуім керек еді деген дүниені айтатынымыз біліп тұрса да соны неге соған келгенде құлықсыз біз, неге сергектік танытпаймыз, неге сілкін алмаймыз? Бар ғой біздің ішімізде де қазір. Сонымыз біз бармыз, өмірімізді жоспарға құрудан қалдық қой. Ал жоспарға құру дегеніміз немене? Мысалы сіз күнде бүгінгі таңертең үйіңізден шықпай тұрып не істейтініңізді күні бойы жоспарлап, лайықтап уақытыңызға қарай сөйтіп отырсаңыз, ол сіз жаңағы белгілі режимге қалыптасқаннан кейін сағаттың тілі сияқты шартты айланып тұрасыз. Онда бір жаңағы кемшіліктер аз болады.
Ал жок, мисалы, кез келген багытка карай кете берсеңизчи. Көрүнгөн кууска кирип кетүү маселесинин барлыгы жоспарсыздыктан болот. Содон кийин аттен со көзү соган кирмей, мына жерге барганда мына бүгүн мына жумушум бүтөт деп өкүнүп отурабыз да, мисалы. Эң карапайымы. Ал энди ал үлкөн мына адамды санага келген кезде биздин өмүрүбүздө жоспар жок экендигинин белгиси. Жаңагы тамагы токтук, жумушу жоктук. Тың бир сыңар сол жаңагы. Жумушуң жок болгондон кийин, өзүң жоспарың жок болгондон кийин соган бастыга бересиң. Өзүңө катысы жок такырыпка. Ишен өзүң не айтып, не койгонду билмейсиң, артынан өкүнүп отсаң. Аттең сону сөгүздү бекарга айтып, анау ренжип калдым немесе анау сүйттөм, анау биттип деп. Ал бала кезимизден бизге сондай жоспарлауларды үйрөткөндө биздин улуттун сапасы да, биздин адамдык деңгээлдеги өзүбүздүн сапабыз да башка деңгээлге көтөрүлөт го. Онда артык ауыз, мисалы жаңа Абайдын мына сөздөрүн талдаудун өзү артык табы болуп калат. Жаңагы Абай атамыздын алдындагы сөздү таңдаган жаңагы бай сау менен айлансуу бүгүн тирлигимизде барбы? Бар. Себеби неге? Себеби биз өзүбүздүн акылыбызды, өзүбүздүн талантыбызды, өзүбүздүн болмушубузду сабыгыбыз келмейт. Onun жооп койду. Жеңил керек. Жеңил керек. Ары карай айтат энди капил болуп отурган дейди казактын элде капилди көп кой. Канчама маңдайына сыймайтын не бир таланттуу адамдарды берип атта кийин жок деп отурбуз өтүрүк сүйтүү керек, бүтүү керек эле деп. Ондай адам казирде да бар. Бар, бар, ээ. Ондай адамдар сонун да сүйтүп отурбуз. Айтуу бир үйтүү мен бүтүү биздин бир бий туганда бир энчилес мөр басып туган угумубуз секилди осу угум. Энди та айтат, биреуин орусча сыйлап протегилинин адына родного дейт. Ол бир нерсени эстип көрүп билдин, кош келди. Азыр соган уксагандарды тексерсең, түгөл уксаган ба, эки бир гана жер, бир гана жерден уксагандар барбы? Ар нешик сол үскө бир келишкен жер бар нерселердин баарын ойлоп, билгенин тексерип, билмегенин сурап, окуп өтөнүн кабарланып билмей тынчытпайды дейт. Энди осы сөз жаңа сыйла адна родного дегенimiz шамасы аударсак уксас нерселердин бир-бирине тартылуу. Иә. Булай мынау немене? Адамдын әуестиги. Иә, әуестик. Танып билесиң, сонун расында мынага уксайма? Не? Жок, уксамайма. Жаңагы онун басы жаңа гашыктыкка айлап апарат. Иә. Мисалы, шакарым айтат жаңа жаратуушуң жоктон бар жарат, сен бардан бар жарат. Уксау. Гашыктык. Издеу талдым. Өзүмө уксатып жараттым бар го тагы. Иә, өзүмө уксатып жараттым бар мисалы. Осынын баарлыгы адамды сол жаңагы түпкү жаратуучулук негизге алып барат. Ал ону токтоткан күнөн баштап сиз бүкүлүн Кудайга жабасыз, шайтанга жабасыз. Сонун менен өзүң жаңагы бир суудан ак, сүттөн таза бир кейипте баргың келет. Өзүңдүн болмушуңду тармагандан кийин сондай күйгө түшөсүң. Сонда мынау әуестик деп отурганбыз сол. Бизге салда өстүк. Таанып бил, окуу көр. Биз сезим мүшөсүнө байланыштык. Дүйнөнүн барлыгы өстүк. Жесем экен дейтин, тыңдасам экен дейтин, көрсөм экен дейтин. Осы жаңагы сыйла деп отурганбыз сол жаңагы. Бир арага жыйнайтын күч деп отурганбыз сол әуестүк адамдын. Алдындагы саңы адамдын жылжымалы санасы бар эмеспи? Тез-тез шешим чыгарып отурат убактылы. Осуну энди әуестүккө айландырсаңыз, сиз кез келген нерсени байламын билип отурасыз. Ону эки жакка да пайдаланууга болот. Жауыздыкка да пайдаланууга болот. Жаңы ананы кулатуу үчүн бүткүл жаңы анын бүткүл осал тустарын жыйнап отурасыз да, бир ак күндөп турасыз. Немесе жакшылыкка да, кылымга да пайдаланууга болот. Таанымакка. Жаңы жарыкты неметүү үчүн эди сонун миңнан асы тажрыйба жасайтын сол. Себеби натыйжа чыгаруу керек. Кайтпайтын. Әуестүк сол. Айтпайсың энди бүгүнкүнүн көз карасы менен эми сол көздөгү замандын көз карасы менен карайтын болсоң, онуку акмактык. Карасаңыз үйүн өртөп жибереди. Өзүн көзү чыгып кетсе жаздайт. Мисалы. Бирок баары бир әуестүк неге келди? Бүкүл адамзатка. Әкелди. Үчүнчүсү орусча печательниста сердца дейт, ягъни жүрөктү мактанчактык, пайда көлөмдүк, жеңилдик, салгырттык. Бул төрт нерсени нерсе бирлен кирлетпей таза сактаса, сонда сырттан ишке барган ар нерсенин сүрөтү жүрөктүн айнасына анык раушан болуп түшөт. Ондой нерсе тула боюңа жайылады, тез умуттурмайды. Эгер баганагы төрт нерсе менен жүрөктү кирлетип алсаң, жүрөктүн айнасы бузулат, я кыйсык, я күңгүрт көрсөтөт. Энди ондой нерседен оңдугун болмойт. Ажап нерсе Абайда өзү багана да айтып отурмуз, Абайдын санасы алгоритмдик сана кой. Арифметикалык сана.
ол кемеңгердің санасы сондай ғой. Кемеңгердің санасы сондай. Онда бағана айттық, жақсыда бір күлгенің бір қарауық па, күлкі баққан бір көрер бес қарауық. Екінші оның анықтамасы бар. Дәл сондай реттілігімен тұрады. Біздікі кішкене бөлу керек. Біз сөзді басқарақ түсінеміз. Сонда Абайдың өзі жай бір қатардағы бір көркемдік тұрғыдан сүркөй боп тұрғанымен де, бір қызылды жасылды айғайы аздау боп тұрғанымен де, жаңағы бес нәрсеге қашық болып, бес нәрсеге асық болған нәрсесі. Егер бес нәрсе болса осындай болады, бес нәрсе болмаса осылай болады деген секілді. Пайдам мақтан. Бәрі бар ғой. Егер осы бес нәрсе келетін болса, онда осылай боласың, ал бес нәрсесі жоғалса, онда мынандай болады деп нақты дүниені айтады. Егер бесеуінің орнын бесеуі басқан кезде адам қандай деңгейде болады? Қалай бұл құдай салыстырмалы дүние? Бұл жерде жүріп жатқан дүниенің барлығы. Енді осы төрт нәрсесінен кейін жаңағы есіме бес нәрсенің енді отқаны ғой Абайдың енді бес өлеңі жаңағы білесің ғой. Қалам таппай мақтан басып. Иә. Орын таппай баптан ба мысалы, орныңды білу. Құмарланып жатып, ойнап басқа күлуге бес нәрсеге асықпа, бес нәрсеге қашпа адам болам десеңіз. Өсе көтеріп мақтаншы, еріншек бігер мал шашпақ деген секілді келіп. Кете береді ғой енді сол секілді. Сонда мына төрт нәрсені кірлетпей таза сақтаса, сонда жүрекке анық раушан болып түседі дейді. Оның сол осы төрт нәрсеге байланысты дүниенің көрінбегі де анық суретінің көрінбегі, нақты көрінбегі де осы нәрселерге байланысты. Ал енді осы төрт бұл жүректің белгілі бір айнасы секілді. Осы төрт нәрсе буланғанда, кірлегенде, бұл төртеуін күс басқанда, яғни жүректің айнасы дұрыс көрсетпейді. Дұрыс көрсетпейді. Көрсетпейді дейді. Осы жерде мен бір нәрсені айтқым келеді, Сәкібай. Мына жалпы адам дүниені менің жеке өзімнің субъективті пікірім, адамды осы дүниені көз көрсетпейді ғой деймін. Көңіл көрсетеді, таным көрсететін секілді. Мысалы, қарап отырсақ, бізде осы дүние шындап берсек, Бәйтерек тұр ана жерде, ана жерде Ақорда тұр, ана жерде Сары жазық тұр, мына жақта Қорғалжын жатыр деген секілді бәріміз көріп ақтырмыз. Ес, дүниені көріп ақтырмыз. Бірақ көргеніміз бірдей, бірақ танымға байланысты дүние әртүрлі көрініп тұр. Мысалы, танымға байланысты белгілі бір адамдар бар. Саяси жүйені мүлде басқаша көреді. Мүлде басқаша көреді. Мүлде басқаша қорытынды шығарады. Мүлде басқа отырады. Мүлде басқа. Ал бірақ енді бұл жердегі адам дүниені танымға байланысты көреді деп қорытынды шығаруға болады ғой. Таным. Сонда жаңағы төрт нәрсенің кірленуіне байланысты. Осы буланған кезде ананы көрсететін шындығы да ақиқаты да анығы да бәрі басқаша күңгірт тарта бастайды. Күңгірт тарта бастайды. Ол соған байланысты. Ол жаңағы оның айнасындағы шындық ол тендер болуы мүмкін. Оның айнасындағы шындық жаңағы кеуденің жиілі болуы мүмкін. Осы секілді нәрселерден кейін тұманданып іш басқаша көрсетеді. Шындықта жүрек терезе ғой, кеуденің ішіндегі терезе. Ол жүрек кірлегеннен кейін дүниенің де ол жаңа шындықтарына байланысты ғой. Сіз қаншалықты осы жерде адам енді дүниені сонда көз көрсетпейді, көңіл көрсетеді, таным көрсетеді десек дұрыс секілді. Мысалы қарап отырсаңыз, қаншалықты деңгейде белгілі бір жүйенің қисық әрекеттерін оң көріп, соның кемел көрсетіп отқан адамдарға мен түкте байым жетпейді мысалы. Қарап отырсаң, ол да бар, шекедегі көз менде де бар. Бұл неліктен екен десең, Абай осыға жауап берсе, себебі жайында айтады, ондағы жүректің айнасы бұзылады, я қисық, я күңгірт көрсетеді. Енді ондай нәрседен оңдығым болмайды дейді. Осыны өзі талдай отырсақ, бұл енді жалпы біздің мақтаншақтық, пайда күнемдік, жеңілдік, салғырттық, иә? Жаңа біз алдында айттық. Бізде салғырттықтан тәжірибе алмаймыз. Сонымен жоспарымыз кетеді. Жоспарымыз кеткеннен кейін өкініміз басым болады. Әттеген ай сол кезде соны айтсамшы, мұны айтсамшы. Бұл салғырттыққа келіп тұрады тұрған нәрсе. Жеңілдік деген нәрсе оның алдыңғы қара сөздегі жеңіл ақша табу жолы. Яғни байда сауығу деген сияқты. Бұл екіншісі. Пайда күнемдік білесіз. Адамның өз нәпсісін ғана, өз егесін ғана ойлау. Ал мақтаншақтықшы, сіз осы үшеуінен жинап алған ауру дерт бар емес па? Енді сізді мақтанға апарады. Дүниесі бар екен дегісін, ілімі бар екен дегісін, билігі бар екен дегісін деген мақтаншақ. Енді оны сіз жаңағы өзіңіз құдай қайларына бастайсыз, осы нәпсіңіз құдай қайларына бастайды, сізді меңгеретін. Сол кезде сіз мына нәрселерді талап ете бастайсыз. Анау мақтасын, мынау мақтасын. Себебі сіз өзіңіз жаңағы жартылай құдайға айландыңыз.
tanımıңызда. Siz енді сол кез келген нәрсеге соның терезесімен ғана қарайсыз. Ал ол терезелердің барлығын сүртіп, тазалап, дұрыстап отырсаңыз, жүрегіңізге жаңағы раушан көрінеді. Яғни топырақ сопылықта айтылатын топырақ мінез бар емес пе? Осы. Кірлетпеу. Ал енді оны кірлеттіңіз, кірлеттіктің жаңағы басын айттық. Бірінші салғырттықтан, жеңілдіктен, пайдан көремдіктен. Осының үшеуі де өз еркімен келгеннен кейін енді сізде мақтаншақтық басталады. Пайдан мақтан әуес қойғанда шошы дейді ғой. Иә, иә. Осылар жаңағы иман игілігі бар ғой абайда. Иә, иә. Сол иман игілігінің ұғымы. Егер иман игілігі өзі жеке күл атып, іш шығарып тұрады, оның үлкен жауы бар. Егер мыналар ол мынадан ада болса. Мынадан ада болса. Енді мына мәселе біздің санамыздың бар емес пе? Осылардың барлығын Құдай берді деп танып алуымызда ғой. Не? Маған мына дүниені Құдай берді. Маған мына билікті Құдай берді. Жоқ, сен өзің неапсың? Иттің мен тау болған нәрсеңді Құдай берді деп отырсың да? Рас. Е, оның жаратушысы Құдай екені шындық. Бірақ оны таңдап, соны барып алып тұрған сенсің ғой. Нәпсің арқылы. Нәпсі мұн жақта да немене жол тұр ғой адамдарға. Күлеңкеңді түсірмейтін, шуағыңды шашатын жол тұр ғой. Неге оны, мысалы, оны да алмадыңыз? Ол жолды алмайсыз. Оны жауып қоясыз да, ақыры мынаны мына жолды аласыз да, соны маған Құдай берді дейсіз. Әрнешік тән қуаты мен сырттан тауып, сырттан сақтайсыз, оның аты дәулет еді. Оның да неше түрлі кеселі кесепеті бар нәрселерін білмесең, сақтай алмаушы едің. Алмаушы едің ғой, соған ұқсаған іштегі жан қуаты мен жиған нәрсенің аты ақыл, ғылым еді. Оның да неше түрлі кеселді кесепеті тиер нәрселер бар. Оны білмейсің, бақпайсың. Бақпасаң айырыласың. Және әрбір жақсы нәрсенің өлшеуі бар. Өлшеуінен асса жарамайды. Өлшеуін білмек бір үлкен керексіз. Ойланбақ жақсы. Іске тіпті салынып кеткен кісі ойын байлай алмай қияли болып та кеткені болады. Ішпек, жемек, кимек, күлмек, көңіл көтермек, құшпақ, сүймек, мал жимақ, мансап іздемек, айлалы болмақ, алданбастық бұл нәрселердің бәрінің де өлшеу бар. Өлшеуінен асырса боғы шығады дейді. Рас қой. Иә, иә. Енді шегін білу ғой. Шегін білу ғой. Ол ғылымның да ғылым да естігенге жақсы, әділет те естігенге жақсы, ұят та естігенге жақсы, бәрі жақсы естігенге жақсы, бірақ бұның да шегі бар. Шегі бар, иә. Иә, дейді. Мысалы, одан кейін екінші бір нәрсені айтып жатыр, мысалы, жаңа байлықта белгілі бір қиындықтармен, басқалармен келеді дейді. Сол сияқты ғылым да дейді, білім алу инемен құдық қазғандай деп отыр қазақ, иә. Осы қиындықтардың біліп, дұрыс ілім алсаң, оның шегін білесің. Сен мынаған өте алмайтыныңды. Ал оны ұмытсаңшы. Сіз жаңағы бір немене қоқыс тастайтын жәшік сияқты боласың. Бүкіл нәрсені ала бересің, ала бересің, ала бересің, бірақ оны пайдалануды білмейсің. Ол пайдаланбағаннан кейін ішіңізді сасиды ол. Ал оның шегін білу деген сөз, мысалы, сіз өзіңіздің салаңыз бойынша келдіңіз, соны ары қарай дамытасыз, содан елге мәуелі жеміс бересіз. Ал сіз отырып алып химия, осы журналистиканы бітіріп алып енді химия туралы әңгіме айтып отырсаңызшы, бір екі кітап оқи салып. Жалпы шек деген нәрсе золотая середина деген бар ғой, орта тұсы дүниенің. Орта тұсы, иә. Мысалы, адамды өзіңіз білесіз, ол Ғазали айтады, бұл енді шекті ол жылылық мәселесі. Мысалы, сіз белгілі нәрседе жылылық қой енді, адамда өте жылылықтың арғы жақ шегі ыстық. Ыстықта адам денесі күйіп қалады. Ал одан төмен қарай түсіріп жібердіңіз, адам суыққа айналып қалады. Орта тұсы жылылық. Енді мысалы, адамның ашуы да сол ғой. Адамда ашу болу керек. Бірақ әділетті. Не нәрсені жаңағы шегінен шықпайтын, өз ұятта ақыл дұрысқа, ашу ұрысқа бастайды. Бәрін ақылмен істеген. Бірақ енді сіз олай болмасаңыз, төбеңізге қон жияды. Мысалы, төбеңізге шындап келгенде дәрі сындырып кетеді біреулер. Ал белгілі мөлшерде оған сіз көрсетуіңіз керек. Көрсетуіңіз керек. Ал енді жақсы мінез болу керек адамда, бірақ соның арғы жағындағы жақсылықтың арғы жағына кеткен дүние ол енді жаңағы жамандыққа кетеді ғой, жаңағы бір исалмастыққа. Исалмастыққа, иә. Үстіңнен секіріп жатса да бір керек қылмайды дейді. Ол да жақсы емес қой. Жақсы емес, иә. Исалмас. Одан да сілкіп тастайтын да. Сілкіп тастайтын, ортасында бір ортасын жоғары. Болу керек қой. Иә, иә. Ал енді жаңағы сондай
ıстығы да емес мәселесі, суығы да емес ортасы, жылылығы. Жылылығы. Қылымның да жылылығы. Аса не қылғанда жаңа адам айтып отыр, қияды жоқ деп дейді. Ол есінен адасады дейді. Иә, иә. Ол жағы бар, мысалы енді қарасаңыз енді ғылымның мақсаты адамзатқа игілік әкелу ғой. Қарасаңыз, қазіргі ғылымның көп сансы, белгілі саяси күштердің ықпалына түсу арқылы адамзат аппарат әкелетін ғылымдар пайда болып жатыр. Иә. Мысалы, ядролық қарулар. Түрлі түсті қару-жарақтар, иә. Ол да ғылымның жемісі, мысалы, қарасаңыз. Сондықтан шегінен асырды. Иә. Ана Эйнштейн айтты дейтін сөз бар ма еді, ана мен мына ғылымымды адамдарға игілікке келсін деп жасап едім, бірақ адамдарды өлтіру үшін пайдаланып кетті деп. Ядролық қару мәселесінде. Қалай болғанда да шегі бар, арасы ол. Иә, иә. Бұған ешқандай дау жоқ. Арғай сөзін үстейді. Абай, ненің қызығын көп іздесең, соның күйігін бір тартасың деген. Иә. Баз махви олмая, ол мен үшін, ол мен айтқан үш қуаттың ішінде екеуі, яғни және сераперетлің адына арадынауға ма бірлен патишпен елемет. Бұл екеуі қосылып тұрған нәрсе күллі пайда да бұлардан шығады, уа күллі зарар да бұлардан шығады. Мансап сүйгіштік, мақтаншақтық, ашуланшақтық, өтірікшілік осыған ұқсаған әрбір маскүнемдікке тартып, құмар қылып, ақылдан шығарып, жіберетін нәрселер осы екеуінен болады. Бұларды түбегейлеткенде жақсы нәрселерді түбегейлетіп, жаман нәрселерден, яғни жоғарғы айтылмыш секілді адамшылықтан шығарып, құмарпаздыққа салып, жіберетін нәрседен бойды ерте тыйып алуға керек. Пайдалы залалды айыратуғын қуаттың аты ақыл еді. Бір ақыл қуат бірлен мұны тоқтатып болмайды. Хам ақыл, хам қайрат екеуі мықты қуат қосылып тоқтатады. Ол екеуі кім деген де бар болса, бағана екі қуаттың екеуі де аз болса, яки бірі бар, бірі жоқ болса, бағана екі қуаттар бірі басы қатты асау, ат жүгенсіз тауға ұрама, тас құрама, су құрама, жар құрама, Құдай білсін, әйтеуір жолда көрген есті ақылды дұрыс адамдар әлі де сұрамайды ағанады. Сенде ерік жоқ, екі етек жайылып, екі көзің аспанда масқара болып кеткенің өлгөрүңші дейді. Енді Абайда жалпы Абай текстологиясы мен Абай дүниетанымымен өте бір еңбегімен жақын адамға бір-бірінен қамшының өрімдей қосам жарып, бір-бірінен ешқашан айырылмайтын бір ұғымдар бар. Иә. Бағана да айтқанбыз, Абайдың имани күл ұғымы. Сол имани күл ұғымының бірі, мысалы, адамды сүй, Алланы сүй, сосын кейін әділетті сүй. Осы үш сүйі болады имани күл. Адамды, Алланы, әділетті сүй. Сосын үш жолдасын, осы үшеу керек. Енді арғы дүниедегі осы тағдырың да, тәләйің де, түйіншің де, азабың да осыға байланысты. Яғни жанның жазалы рухтың мәселесінде енді соты қой осыға байланысты шаруа дейді. Болады деп үш жолдасын қабірден әрі өткен дейді. Соны кейбір адамдар үй жолдасын деп және шы. Өйткені осы ұғым арқылы үшті ұғуға болады. Оның басында айтып отырғандықтан қарапайым ғана тұрғыдан. Енді тағы да Абайда осылай қамшының үш өрім қамшының өріміндей болады. Тағы бір ұғым бар, ол қайрат, ақыл, жүрек. Ақыл, жүрек. Оны білесіз, ақыл мен қайрат. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек. Ақыл мен қайрат жолда бар, қашқанға да қуғанға деген секілді. Yeah, yeah. Осы жерде де біз тағы да ақыл мен қайрат ұғым қайта көріп отырмыз. Көріп отырмыз. Иә. Ол осы үшеуі біріккенде, осы үшеуінің дәл орта тұсын ұстанғанда, осы үшеуін бірдей ұстаған адам Абайдың түсінігінде толық адам. Толық адам. Не бағанада айтып отырғанбыз, сол ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың. Толық елден бөлек. Енді шындап келгенде осыны бір адам кейіпке айналдырсақ, ақыл, ол енді үшеуінің де деңгейі, ол қандай ақыл? Ол нұрлы ақыл. Ол қандай жүрек? Ол ыстық жүрек. Жылы жүрек. Ол қандай қайрат? Ол ыстық қайрат. Ыстық қайрат. Шындығында тас тамшының мықтылығынан теспейді, үздіксіз тамғандығынан тез етпес секілді. Біз неге осы адамда шындап келгенде талай дөңгелек жердің үстінде 40 жыл өмір сүрген кезде дүниенің бәрін көріп тұрса, мысалы да бір пайым шығаратын, түсінік шығаратындай бір адамдарды көрдік. Сонда рас, жақсы адаммын дейсің, бірақ Абайдың толық адамның ұғымымен қарағанда бірі мықты болса, бірге еміс болып жатады. Мойын түскен бәкідей бір жағы, мысалы өте
қайратты адамдар болады. Абайдың айтып отқан жаңағы ыстық қайраты бар адамдар болады. Таңның пәленшесінен өзін тіктейді, өз бойын өзі игере алады. Иә? Мысалы. Ал бірақ шындап келгенде жылы жүрекке келгенде сұлықтар та береді. Иә. Қатыгездігі бар. Енді бір адам бар, қанша керемет жылы жүректі адам болып тұрғанмен жаңағы нұрлы ақылға келгенде, ақылға келгенде шабандап қалады. Осы жағына келгенде үш нәрсенің бірігу деген нәрсе шынымен де айтқанға оңай болғанмен ауыр. Осы сондықтан біз осы абайда еңбек ұғымы бар, еңбек ұғымы арқылы адамның бай болу ұғымы, дәулетті ұғымы бар. Өзіңіз білесіз. Біз кейде осы дәулетті болу ұғымдарының өзін дәулет тәнді ақылды болу ұғымдарының өзінде оны қалай болғанда тәннің бір қалауына жатқызып, тән арқылы ақтап біздің ұлы жаратушымыздың айтып отқанының өзі жанды кемелдендір, тәнді одан басыңқы қыл деген ұғыммен тағы да жаңағы өзімізді өзіміз ақтау бар. Ақтау ғой. Ал абайдың ең керек ұстап отырған адамы елтіп екі дүние екі жағын ұстаған қақ дейді ғой. Yeah. О дүние мен бұл дүниенің тоқайластығын ұстау, яғни екі дүниенің дәл ортасында тұру. Не мына жағына ауытқып кетпеу, не мына жағына ауытқып. Сонда имек жолда тиянақ тегістік жоқ, тура көзіңе бақ дейді. Яғни екі жағы да имек, бірақ yeah. орта тұсы. Бағана тағы да Золотая серединаны айтып отыр. Бұл осы орта ұғымы тек қана белгілі бір құмарлықтың шегі, ғылымның шегіндегі мәселе емес. Да дүниенің орта тұсында ұстау. Қалай болған? Барлық жағынан. Иә, барлық жағынан ұстау. Сонда біз шындап келгенде біз айтайықшы, біз ақылымыздың аздығынан білімсізбіз. Иә. Орыс мойындайық. Бізде ақылдың аздығынан біз білімсізбіз. Біз жаңағы қайраттың кемдігінен келеміз. Келеміз, иә. Рас қой. Біз жүректің кемдігінен сондай сұрқиямыз. Сұрқиямыз. Тас жүрек. Тас жүрек дайымаймыз. Ал бірақ тас бауырымыз. Осы үшеуі біріккенде, осы үшеуі шындығында бірінде болғанмен де бірінде жоқ. Бірақ осы үшеуін дейді Абайдың өзінің 29-шы қара сөзінде болу керек, осы үшеуін бірдей ұстаған адам болса, сол басып өткен топыраққа көзім сүртер едім деп өзі таңырқаған идеалды адамбыз сол. Абай оған жетті ме жетпеді ме біз білмейміз бірақ. Yeah. Абайдың бірақ өзі идеалды адамы бар, ғашық болған адамы. Yeah, yeah. Осы үш жан сипатын бірдей ұстаған адам осы жерде. Yeah, yeah. Осы тән құмарлығы мен жан құмарлығы жаңағы мына yeah, yeah. қайрат пен ақыл мәселесі. Енді дейді осы болмаған екен сол екі етегі жайылып екі көзің аспанда масқара болып жүрген дейді ғой. Ана жаңа әуестіктеріңді түрлі түсті мысалы ізденістеріңді ақылыңа, ғылымыңа жеңдірмесең, о да бекер дейді. Бұл жаман жағына кетуі мүмкін дейді, егер ақыл мен қайратыңа жеңдірмесең. Немесе мүлдем өшуі де мүмкін дейді. Біздің жалпы жаратылысымызда негізінде де жаңа халу бәле деген сөзді айтқаннан кейінгі бүкіл болмысымыз бар емес пе? Сол кемелдік жолға ұмтылу ғой. Иә. Yeah. Бірақ адамдар не үшін мен қай кезден басталды білмеймін, кемелдікке ұмтылуды таргетті де біреуіне ұстап кетуді. Немесе мүлдем барлығын ұстамайтын әдетті жұқтырды. Және оны Құдайдың атына жабады. Мен осыны әлі күнге дейін түсіне алмаймын. Құдай жол түсініп қойды кемелдік жолын. Жаң бағанаға айтқан мысал жаңағы бір нәрсенің ішіне екі нәрсені жасыру. Қаласаң жақсы рыздық қыл, қаласаң ақылыңды мас қыл. Және мысал көп деген мысалы қарап отырсаңыз аяттарда айтады, біз сендерге екі жолды да ұсындық. Не өзіңе өзің осы жолды таңдап кемелдік жолға кетесің. Яғни елге пайдасы тиетін жолға кетесің. Не өзіне өз жолыңды жасайтын жолға кетесің. Қайсын таңдасаң да. Дәл солай. Иә, иә. Мысалы біз өкінішке орай бір дәңке істейтін болсақ, оны Құдай атынан істейміз. Өзіміздің иттігімізді де, шайтандығымызды да басқа. Сосын оны жабатын жағымыз белгілі. Шайтан азғырды. Жаңағы болар жақ дейді ғой Абайдың өзі шайтанға болар жақ. Жеңді ғой деп шайтанға болар көмек. Иә, болар көмек дейді. Немесе Құдайдың басқа салған осы деп жүре береміз. Көнбістік. Жоқ, Құдай саған ондай нәрсе салған жоқ. Таңдап отырған өзіңсің сол жолды. Абайдың да жаңағы Құдай кедей қылса немесе Құдай ақыл бермесе не істейміз деп отырғанда сол. Жоқ, Құдай берді барлығын. Ақыл берді, денсаулық берді, қуат берді. Енді осының үшеуін басын біріктіріп,
Мына шын сенин колунда сол шөгүн басын бириктирүү керек тур. Бир жок биз аны бириктирмейбиз. Сол менен жаңгы жамандыгыбызды шайтанга жабабыз. Өзүбүздүн көмпүстүгүбүздү, иттигибизди Кудайга жабабыз. Кудай сондай кылса эмне истейсиң энди мени? Берекелди. Айтар оюңуз тамам болсун. Осы болсун менин айтайын. Энди хурметтүү көрөрмөн кабыл, калай болгондо биз 43'tün de ayağına jetken sekildimiz. Rasında da öte ağır taqırıp, adamın işke bolmısındağı tahil etindegi jaratuşunun nur sipatından boyulguan belgeli bir ulu kondiluqtardı adamın igeruü, oğun jolga ya ters jolga igeruündegi adamın kanday ahvalga ornat degen meselelerdi taldağın ağır, öte bir ağır. Bu kalay bolğanda 38-ci qara sözdün içindegi belgeli bir jekelei balalağan tarmaqtar qoy. Ал енді ең ауыр осыл 38-ші қара сөз алғанда біз Алла жеткірсе бір үлкен көлемді сол көлемдісіне сай талдайтын боламыз. Әдейі артқа сақтап отырмыз, енді оны ең соңғысында қалдырамыз деп есептеп отырмыз. Осылай кел беркін пікір білдіріп, өзіңіздің ойыңызды айтып, ассатсыңызға көп-көп рахмет. Әрине Абай ол бір шүлен теңіз, Абай арқылы ұлттың өз кемшілігі, кісіліктің өз кемшілігі жатыр. Шындығында Абайдың өзі айтады, мен мақтанға құл емес деп. Рас, Абайды мың жерде мақтаған мен, мың жерде зор айтқан мен Абайға келіп кетер ештеңе жоқ. Өйткені Абайлық танымға, тұлғалық танымға біз мұқтажымыз. Өйткені олар мандаған дүниеге біз мұқтажымыз ғой. Қалай болғанда да адамзат барда, қала берді, қазақ барда, бұл жаңағы үш мәселесі Абайдың толық адам мәселесі, ол енді жалғыз ғана Абай ғана емес, сонымен иқтас, дәуірлес, тіпті пікірлес кемеңгерлердің барлығы айтып өткен жоғарғы адам, парасатты адам, жуан мәртілік ұғымдардың шығыстағы, мұсылман концепциясында кәміл мұсылман ұғымдар деген ұғымдардың барлығы. Бұған дейін де бар Абай, соны жекелей синтездеп адамның ішкі қуатындағы біз жаңа айтып өткен осы үшеуін игеру арқылы адам қандай деңгейге толық адамға қалай айналады деп, толық адамның да ішкі мазмұны адамның өзінің ішінде ондай бола алады деп отыр, ол ауадан алып айтып отырған жоқ. Яғни екі шекте бар, құлдырау да адамда, өрлеу де жол өзінің ішінде екендігін, таңдау да өлі ерік мәселесі өзінің ішінде екендігін айтып отырған Абайды көріп отырмыз. Біз сол толық адамдық идеяға ұмтылу арқылы өзімізді түсінеміз. Толыққанды деген сөз өз керемет сөз. Толыққанды мемлекетте сол толық адамның жекелей жан сипаттарын түсіну арқылы жатыр ғой деп есептейміз. Толық адамнан толық мемлекет, толық түсінік, толыққанды мәдениет пайда болады. Сол толық адамға ұмтылайық деп есептеймін. Тағы да келгеніңізге сәке рахмет. Біз 43-ші қара сөздің де аяғына жеткен жайымыз бар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.